Өзгеде жаңалықтар, бейл балалар үйінен бала сырап алықсы келетіндерге қатысты тиісті заңнамаға бірқатар өзгерістер еңізілді. Бұдан бұлай бала асырап алушылар үшін үш айлық психологиялық курстан өтуі тиіс. Жетім және ата-анасының қамқорлығын сыз қалған балаларға қатысты тағы қандай шаралар жүргізіліп жатқаны туралы келесі бейне сюжетте. Неке және отбасы туралы заңнамаға сәйкес баланы асырап алушылар баланы қамқорлығына алып, қорғаншылық немесе патронаттық тәрбие беруге міндетті. Бүгінгі таңда Семейде жетім және ата-анасының қамқорлығынсыз қалған 280 бала бар. Тағы 42 бала патронаттық тәрбиеде. 2015 жылдан бастап жетімдер мен ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балаларды асырап алуға байланысты 75 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде бір реттік ақшалай төлем енгізілді. Бізде азаматтар кей кезде шатасып телефон шалып жатады. Бізде міне ас баланы асырап алып едік, бізге неге мұндай көмек берілмейді деп. Бұл жерде тек қана жетім және ата-анасының қамқорлығынсыз қалған, яғни балалар үйінен алған балалар. Кейбіреулері болады, ата-әжелері туған туысқандарын асырап алады ғой. Соларда да беріледі ме деп ойлайды да, сол бойынша шатасып бізге телефон шалып жатады. Ол кісілерге ондай ақшалай көмек көрсетілмейді. Биыл баланы қорғаншылыққа алғысы келетіндерге қатысты тиісті заңнамаға түзетулер енгізілді. Ондай ата-аналар міндетті түрде психологиялық курстан өтіп, сертификат алулары керек. Мұндай тренинг жасырын түрде өткізіледі және барлық ақпарат қорғалады. Басты мақсат қамқорлығына алған ата-аналарға баламен дұрыс байланыс орнатуды үйрету. Жетім және ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балаларды аламын десе, яғни мамандандырылған сәбилер үйінен немесе балалар үйінен аламын десе, ол кісілер міндетті түрде 3 айлық курс өту керек. Бұл тіптен ЕГО порталында да тұр. Асырап алушы ата-аналар мектебі деп аталады. Школа приемных родителей деп аталады орысша. Сол жерде, бұл жерде психологтар жұмыс жасайды, юристтер жұмыс жасайды. Тағы бір ескеретін жайт, егер асырап алушы атана баламен туыстық қатынаста болса, онда оларға курсқа барудың қажеті жоқ. Әлбетте, қамқорлық және патронаттық тәрбиеге алынған балалар тиісті органдардың үнемі бақылауында болады. Тұрмыстық әл-ауқаты бойынша жылына 2 рет тексеру жүргізіледі. Сондай-ақ 2011 жылы Шығыс Қазақстан облысы әкімінің қолдауымен мейірім акциясы басталған болатын. Оның аясында қаланың 80-нен астам патронаттық ұйымдары жетім және ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балаларды қанатының астына алып қамқорлық жасауда. Әр ұйым өз ұжымымен келісе отырып, бір күндік жалақыларын баланың атына ашылған шотқа аударады. Бердібек Қарымбай, Бақтыр Қазез, Гүлнәс Кәукен, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы.